Лейк Плейсид универсиадасының биатлоншыларымыз үшін сәтті болды. Жігіттеріміз Қазақстан қоржынына тағы бір алтын және қола медаль салды. 10 шақырымдық спринтте Бекентай Тұрлыбеков жеңімпаз атанса, Александр Мухин қола жүлдеге қол жеткізді. Тақырыпты ақышта жүрген тілшіміз Жандос Айтбайұлы тарқатады. Бүгін биатлоншылардың бағы жанған күн болды. Әттең араға америкалық спортшы кіріп кетті, болмаса жеңіс тұғырында тек қазақстандықтар тұратын еді. Өйткені Кирилл Бауыр мен Вадим Коралисте жеңімпаздардан кейін оркестр кескілді. Бекентайдан бізді көле бапкерлерді үміт күтпеген. Бірінші универсиадасына келген Тұрлыбеков талайға таңдай қақтырды. Нысана көздеуде 41 үміткердің арасынан мүлт кетпеген жалғыз Бекентай еді. Жүгіруде де алдына жан салмады. Еңбек еш кеткен жоқ. Универсиада чемпион атанды. Женске жеткеніме әлі де сене алар емеспін. Нысаналарға дәл тигізгеніме өте қуаныштым. Барымды салып жүгірдім. Жанкүйерлер жақсы қолдау көрсетті. Бапкерімде жарыс бойы ақыл кеңесін аяған жоқ. Қазақстан құрамасы сапындағы ең тәжірибелі биатлоншы Александр Мухин болатын. Алғашқы күннен бастап Александрды бәйге төбенің басынан күттік. Аралас эстафетада және жекелей жарыста жолы болмаған Мухиннің осы жолы бағы жанды. Жарыс мен үшін ауыр болды. Себебі ұшақпен жиі ұшқандықтан болар. Үш күн бұрын аздап сырқаттанып қалдым. Бүгін жағдайым тәуір. Сондықтан қола медальға ие болып тұрмын. Келесі жарыста қолдан келгеннің бәрін жасаймын. Енді ізғуы жарысында жерлестерімізге жеңілдеу болады. Өйткені сөрудің бүгінгі уақыт көрсеткіштері бойынша шығады. Ату айлағында қателеспесе жүлденің ауылы алыс емес. Өкінішке орай биатлоншы қыздарымызға жүлде бұйырмады. Ең үздік нәтиже көрсеткен Полина Егорова 5-ші сатыға табан тіреді. Сәрсенбілік жарыс күнін конькишілер қорытындылады. Ауа райының әсері болды ма, командалық сайыста көш соңында қалып қойдық. Ал бейресми командалық есепте Қазақстан құрамасы 4-ші орынға көтерілді. Жандос Айтбайұлы, ақыштың Лейк Плейсид қаласынан.